Ауымды сағындым деп. Креативті болса, бізге Бұл жалғанда мен сенің айнымайтын бағым, жанарыңнан айналдым, дәл өзіңдей бағылдым. Ай-ай көзің әлі шекер мекен, бал мекен, кетті ол сағынып, қошақаның екен, аққудай ай мекен, шекер мекен, бал мекен, кетті ол сағынып, қошақаның екен. Үйретеді, үйретеді, үйретеді сана санды қосуды, саннан Ауылға деген өлең қалай? Қошақаның екен. Давай бәріміз, менің өлеңіме бәріміз қосылып айтайық та. Жоқ, әже тура. Маған бер енді. Вах, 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 вах. Вах. Аңқып. Әке, мынаны салайық бір жерге. Былай ма, былай ма? Керемет болады мынау. Түйелер көрінсін әлі. Болды. Азикон. Үлкендеу үлкендеу қылып турамыз балалар. Фартук байлап алсаң, іште фартук бар ғой. Сәлем, достар, қалайсыздар? Бүгін шаруашылыққа келдік. Қазір сіздерге күшті күшті видеолар түсіретін боламын. Лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Бүгін біз балық пісірейін жатырық. Міне, фазендаға келдік. Ауа райы күшті болып тұр. Жер деген жап жасыл болып тұр. Мынау әкем, көке, қол көтер жер. Насыбай тұр. Ана жақта жүрген мамам жаңа мына жерде дастархан жасап, столдарды қойып, көрпешелер жасап қойдық. Қазір күшті бір демалыс болады бізде. Балық жеп. Мамам үлкен келе жатқан, одан кейін балдар. Келінім балық дайындап жатыр. Інім отын дайындап жатыр. Балық қуып жейміз қазір. Қазір сіздерге түйелерді көрсетемін. Қыстық қора, жаздық қора. Қазір сіздерге түйелерді көрсетемін. Мә, ауа райы күшті болып тұр. Кетейін, бірінші рет көріп тұрмын дегеніңіз. Маңғаз Маңғыстауымның сондай сұлу жануарлары. Майпаңдап жүрген жүрісіңнен айналдым. Маңғаз Маңғыстауымның киелі жеріміздің киелі жануарымыз. Бауырсақ, кел. Иә, кел. Сен түйенің арасында өскен жоқсың ба? Түйелердің арасында ана бар ғой. Ана астында домалақ мынандай, астында мынандай, мынандай күшті заттар. Ана жақындатты, Таяқ. жақында қасына барып, Иә, қасына бара тұрып. 10 түйе ма сондай. Он. Менің түйелерім ғой бұл. Кел, барсақ, иә. Сенің Менің түйелерің ғой. түйелерім ғой бұл. Мына түйелердің боқтары не? Боқтан түсіп кетті ма? Боқтар. Айналдым сенің есіңнен. Кең байтақ Маңғыстауымның еркін өскен маң басқан түйелерім. Мен сіз ал керемет болып жатыр. Ал керемет болып жатыр. Саған ұнап жатыр ма? Иә. Балақай. Мына мен туған жерім, туған күйлерім ғой. Туған күйлерім Біздің ғой. түйелер ғой десейші. А? Мен күйлерім ғой ол туған күйлерім. Мақтаншақ кел. Қанеке күйлерді қараймыз. Сен күйлерің ғой. Мына ана сен күйлерің. Мақтаншақ. Мен күйлерім. Ей, жаным, әне. Ал. Hello. Hello. Hey, қой. Ма? Жыбырлама. Е, Мен бас. ұрсуға болмайды. Ойбай. Не? Деген емес. Ат қой. А. Ат қой мынау. Ат емес, түйе. Міне тұр деді. Ауа райы күшті болып тұр екен да, балақай. А. Қазір күшті қылып Ерні балық үлкен екен да. жейміз. Кеттік, жүріңдер. Я баба, ал керемет болып отыр. Бауырсақ деп балдар деген үйленген. Мә, пингвин, сен от жағып отырсың ба? Пакетте салып жіберші, өртеніп кетсе. Салайын бала Аузын мына деп жаққа патшаға. қарап, мына жақтан. Мына жақтан. Баба суық қылмасын. Ай, жіберіп қой, қар. Мына сен салып жіберейін де. Ана жаққа қойып қояйын ба? Ана орын қойып қой. Ана жақта бата болсын. Мөлдір, қалай? Жетісіп жатсың ба? Менің келінім балық тазалап уже дайын да? Қазір күшті болып балық жеймін, балық қуырып жейміз, отқа пісіріп. Ауыл күшті болып тұр екен да, ауа райы да, иә? Келгенде ма? Күшті болып тұр. Тәтем настроениеміз болмай жүреді. Күшті көтеріп кеткен ба? Апарып қойды, апарып қойды. Мен деген құйын адаммын, құйын адаммын. Кел, қанша құю керек, қара. Қазір балық салсын. Пакет сал, отын толтырып тез. Ей, сен аяғыңда ойна, е. Котик. Котик. Сендір тайшы. Неғып қарап тұрсың? Мынау жаман тез қызады. Оған негізі көп Ана ішіне суын трактын алып алу керек шығар. Или бүйтіп бүйтіп жағы жағы жетсең тез не болады. Апарып қазына аламын. Ананы, мама. Е, болды, болды, жоқ. Дәмімен қой. Дима деген ғой. Қаша болады жер. Әкел, қолға. Мынау енді қайнайды дегенше алып кел. Ауа райы күшті болып тұр да. Салайын ба отын? Сейчас сен стейк етің қайда? Сол осыдан кем пісіресің ба? Оны параллельно мариновать ету керек. Ет те алып келген ғой. Аяғында ойла, бәшке. Мына өзің істейсің. Қызып кеткен ғой. Мә, мә. От жағып кетті, енді қолымды ама. Мына жаққа келсейші. А, сол түспей қалды тек ана. Балдар, былай тұр, мен бір видео түсіріп алып кетеміз. У, әне. Балық қорып бастады. Мына балықтың қылқаны бар ма еді, жоқ па еді? Бар, бар, бар. Онда балдар абайлап жейміз қазір. Заманында. Мә, күшті болды. Мен балаша бірінші рет көрдім. Ана бауырсақтың қара. Ана менің мобилграфым жүр, әне жүр, әне. Бауырсақ. Жаным. Мама, қара, бала көргенін істейді деген. Қарашы, анау мен көргенімді істеп жүр. Видеоға түсіріп жүр, қара. Өзімен өзі сөйлесіп. Не жатыр? Құлап жатыр ғой. Көрмейсің? Балдар тербесін, аяғы алса. Мынаны не қылайын? Біз помидор салаттар дайындай берейік. Мына сыртын ашайын ба? Жоқ, ащы болмаса, ашпай ақ қояйын. Не істейміз дегенде алып келемін сосын. Жаңа кішкене уксус құйып істеймін ма, помидор қосасыз ба? Ет алып келейін. Қазанды алып барайын ба, не қылайын? Жоқ, өз айтып жіберсейші. Айтып жібер. Уксус айтшы енді. Стейк маринованный. Хе-хе. Міне, мынандай стейк бізде. Мариновать етіп жатырық. Мәссаған, балықпен бірге ма? Балықпен бірге. Казахский деликатес. Уксус өлтіріп қойдың ғой. Кетчуппен беріп жібересің бе? Мә, еще чувствуешь мына? О, балық дайын болды. Кел, ей, балам, кім? Кел, кел. Мөлдір. Кел, тамағыңды жеп ал. Балам, сосын әкел, ашайын. Давай, көмектес ашуға. Пышақпен ашып жіберсін. Мына балықтың иісін ай. Еще стейк бар қазір. Жақсы тамақ мынау. Бері тұр, бері отыр. Далада жатамыз, далада, далаға қойып қоямыз. Пингвин қайда? Ата. А, жоқ екен ғой. Ей, құрттай құрттайдан сындыр. Үшеуміз Иә, Мынау күйгені қайта күйгені жақсы болған сияқты ғой қайта. Міне, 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 міне. Міне. Мен түсіріңіз, мен де түсіріңізші, Шалтипа. Ана. Күшті болды ма? Мә, дастархан қара. Бату. Мазақ, мынандай ішінде қылқан бар. Көкім Асықпа, жер жарай ма? Асықпа. Закат. Мама, ысқыратын болды ғой. Ысқырып, ысқырып маған бер. Міне. Спрейт па, су ма? Ысықпай. Бату? Сен де түсіріп отырсың. Әкел қазына. Күн күшті болып батты. Біз деген енді стейк пісірейін жатыр. Балық дейтін керемет жеп алдық. Стейк. Берекет. От күшті жанып тұр. Флаг тартпыш, Берекет, флаг тартпыш. Берекет. Анадан бүйтіп алып бер. Отқа. Отқа шай, су қайнатып алайын жатыр. Шай ішеміз. Аты бана қараңызшы. Ау. Hadi ұшып қот. Көңіл күйлерің жақсы ма, балдар? Өсіп істеп тұр. М? Ұнады ма сендерге? Бер, бер. Сен мына жақтан. О! Әкел, пышақ беріп жібер, қайрат. Ал, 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 қорықпа, қорықпа. Ал, ал, ал. Вот екен ғой. Алла, алла. Не? Жаққа екіліп жақсы. Стейк. Видео ма или не? Видео, видео түсіріп жатырмын. Видео түсіріп жатырмын. Шашлык түсіріп жатырық жалпы. Негізі стейк қыламыз ба деп. Тез, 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 тез. Біз бір бака толтырып жүре бер. Тез. Опа, басты. Ал жерде сау. Шу. Баспен шу. Пингвин, күшті көмекші болыпсың ғой сен. М, деп қояды. Ей бала. Мен саған бала емеспін сосын. Ол ана құлақ көріп тұр. Анан қара, анан қара. Кім ұрған? Борсақ қой. Қола. Әке, мен шеш. Жоқ. Жер кетпей қалды, бәрін үшеу. Ана нәнет бар. Қарайған бірталай болды. Аға, жүріңізші. Апара салшы, қазына. Аға, жүріңізші мынауға. Міне ішіне бірдеңелер тұр. Қадыр? Қазына. Знаю. Бай сағып дейді. Едіш, едіш, едіш. Е. Иә. Мына ат қандай еді? Не барсың бе? Мына ат қандай еді? Шашлык. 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 Стейк, стейк, стейк. Шашлык.